Блогерлер де салық төлейді. Өткен 9 айда олар мемлекетке 1 миллиард 226 миллион тенге кіріс кіргізген. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметі бойынша республикада 745 блогер бар. Олар түрлі әлеуметтік желіде тіркелген 20 мыңнан астам жазылушысы бар жеке тұлғалар. Егер блогер жалдамалы жұмыс еңбегін пайдаланса, немесе оның жылдық табысы 12 есептік төменгі жалақыдан, яғни 1 миллион теңгеден асса, ол кәсіпкер ретінде тіркелуге міндетті. Жалпы отандық блогерлердің көпшілігі қазірдің өзінде кәсіпкерлер болып табылады және қолданылатын салық режиміне байланысты тиісті өздерінің салықтарын төлейді. Мәселен, соңғы 3 жылда блогерлер ағымдағы жылды қоспағанда 1 миллиард 178 миллион теңге төледі. 2021 жылы 213 миллион теңге төлеген, 2022 жылы 290 миллион теңге, ал 2023 жылы 674 миллион теңге төленді.